Айгерім келіндеріңіздің өмірімен таныстыра отырайын. Сәлем бердік. Бұл мен көп жаса ұлтап деп кетіңіздер. Себебі менде Аллам берген 3 қызым бар. Аллаға шүкір, маған енді бұйырса ұл бала керек. Ал мына кісі менің қайнатам. Таңертең сәлемімді салып, комнатасына кіріп, орнынан тұрғызып, тамақ шайын береміз. Яғни күйеуімнің әкесі біздің үйде 6 ұл, 4 қыз, жолдасым жақтан. Қайнатамның осылай төсек тартып жатып қалғанына 4-ші жылға кетіп бара жатыр. Басында осылай бір 2 инсульт алған кезде жақсы жүріп жүрген. Одан кейін 4-ші инсульт алғаннан кейін осылай төсек тартып жатып қалды. Қаншама ем, массажын барлығын алдық, бірақ көмектескен жоқ. Ал мына кісі қайнаған болып келеді, яғни жолдасымның 4-ші туған ағасы болады. Мен өзім негізі үлкен шаңыраққа келін болып түстім. Жолдасым 10 ағайынды болып келеді. Яғни осы қара шаңыраққа ие болып біз қалдық. Аллаға шүкір, қазіргі таңда осы қара шаңырақтың түтінін түзеу шығарып отырған келіндеріңіз мен боламын. Үлкен үй болғандықтан қонақтар, келім-кетім көп болады. Шамам келгенше осылай шапқылап қонақтарымды күтіп, алып, шығарып салып жүремін. Енді қара шаңырақта болған соң шүкір қонағымыз үзілмейді. Үнемі осылай туған туыстарымыз, туылған күн, той жиындарда үнемі жиналып отыр. Үлкен шаңырақ болғандықтан атамыздың ұлдары, қыздары, яғни қайнапкем, қайнағаларым, туған туыстарымыз осылай жиналып тұрады. Көп оқырмандарымның сұрағына жауап беріп өтейін. Яғни көбінің сұрағы: қалай үлгересіз, қайната, қайнағаңыз, бала-шағаңыз бар, блогерлікке қалай қарсы болмады ма деп осындай сұрақтар қойып жатады. Негізінде барлығы басында блогерлікке қарсы болды. Тіпті жолдасым да қарсылық білдірді, сөйледі, қош қоя салшы деген секілді. Бірақ уақыт өте келе мен дәлелдеп, барлығы түсініп, қазір қарсы емес, барлығы керісінше мені қолдап, тек алға деп отырады. Сендей келініміздің барына мақтанамыз деп қолдауларын білдіріп отырады. Сондықтан